ТМД президенттерінің кеңесі жер бетіндегі түрлі кедергі мен кеселдің жолын кесуге таптырмайтын алаң. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Бурабайда әріптестерімен кездесуі кезінде осылай деді. Кеңес барысында маңызды мәлімдемелер бекіді. Құжаттардың мазмұны Біріккен ұлттар ұйымының құрылуына 70 жыл аясында халықаралық лаңкестікке қарсы тұруды қамтыған. Қазақ президенті сонымен қатар Африкадан Еуропаға ағылған мигранттарға толеранттық танытуды ерекше ескертті. Бүгін Бурабайда күзет күшейтіліп, қауіпсіздік шаралар ең жоғарғы деңгейде ұйымдастырылды. Себебі арқа төріне ТМД-ға мүше мемлекеттердің 8 бірдей президенті келді. Украина, Молдова және Түркменстан басшылары өздері келмесе де өкілдерін жіберген. ТМД кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев меймандарды рет-ретімен қарсы алып, әрқайсына лайықты құрмет көрсетті. Кейін президенттер суретке түсті. Төраға кеңес жұмысын құттықтаумен бастады. Думаю, будет правильно, если мы перед началом заседания совместно поздравим наш... Ең алдымен Александр Лукашенконы кезекті президент сайлауында айқын жеңіске жетуімен құттықтағанымыз дұрыс деп санаймын. Беларусь халқы дұрыс таңдау жасады деп сенемін. Осы жауапты қызметінде оған зор денсаулық пен табыс тілегім келеді. ТМД-ға мүше мемлекеттер бір жылда бір тақырып қағидасымен жұмыс істеп келген. Бірақ бүгінгі кеңестің күн тәртібі бір мәселемен шектелген жоқ. Көкейке сіңген 17 сұраққа президенттер бірлесе жауап іздеді. Жер шарының әр тұсында тұтанып жатқан соғыс, қантөгіс достастыққа мүше елдерді де алаңдатып отыр. Кездесу кезінде президенттер ғаламдық және өңірлік қауіпсіздік мәселелерімен әлемде болып жатқан соңғы оқиғаларға қатысты пікір алмасты. Кеңес алдында тұрған тағы бір міндет ТМД-ға мүше елдердің шекарасындағы қауіпсіздікті реттеу. Жалпы қауіпсіздікке қатысты ұзын саны 10-нан астам құжат бекіді. Құжаттардың мән мазмұны жалпыға жария етілген жоқ. Повестка дня сегодняшнего заседания насыщена, включает 17 вопросов. Күн тәртібінде 17 сұрақ қарастыру жоспарланған. Осы сұрақтардың едәуір бөлігі өңірдегі қауіпсіздік пен құқық саласына қатысты. Бірқатар халықаралық келісімдерге қол қою қарастырылған. Сондай ақ ТМД басшыларының Біріккен ұлттар ұйымының 70 жылдық аясында халықаралық терроризмге қарсы күрес тақырыбы бойынша бірлескен мәлімдемеге қол қоямыз. Бүгін ұсынылып отырған құжаттардың маңызы зор. Бұл құжаттарды бекіту, оны іске асыру біздің елдер арасындағы интеграцияның тереңдей түсуіне ықпал етпек. Енді Бурабай кеңесінің басты жаңалығы, алдымен шағын құрамда кейінірек кеңейтілген отырыста бас қосқан президенттер қазақ лидері Нұрсұлтан Назарбаевтың Біріккен ұлттар ұйымының мінберінен терроризмге қарсы халықаралық желі құру ұсынысын талқылады. Қазақстанның бастамасын президенттер құптап, Біріккен мәлімдеме бекітті. В узком кругу мы достаточно подробно обсудили вопросы текущего состояния, перспектив дальнейшего развития СНГ. Біз шағын құрамдағы кездесуде ТМД-ның бүгіні мен болашағын кеңірек талқыладық. Соңғы кезде әлем түбегейлі өзгерістерге тап болғаны бәріміз жақсы білеміз. Бұл өзгерістер экономикалық өзгерістер мен қауіпсіздік мәселесіне тікелей қатысы бар. Тәуелсіз мемлекеттер достастығы осы өзгерістерге дер кезінде икемделіп, кез келген өзгерістерге тас түйін дайын болуы тиіс. Жалпы жер жүзінде кез келген ел жападан жалғыз жүріп жол тапқан емес. Әсіресе қазіргі қоғамда ешкіммен араласпай, өз күнімді өзім көремін деудің өзі әбестік. Себебі әлем елдері түрлі қауымдастық одақтардың аясында бас қосуды әуелден әдетке айналдырған. Кеңес кезінде Александр Лукашенко Нұрсұлтан Назарбаевқа халықтар достығы орденін табыс етті. Кеңес соңында президенттер бірлескен мәлімдемеге қол қойды. Жалпы ТМД құрылғалы оған мүше мемлекеттер арасындағы қарым-қатынас көкжиегі көп кеңіді. Ғабит Бөкенбай, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Бурабай.